Ауған соғысының ардагері Павел Хижняк алматылық автобус аялдамасындағы мана шағын сауда нүктесінің қожайыны. Кәсіпкер 12 жыл бұрын жер телімін жалғалып сауда павильонын қолдан көтерген. Көп табыс көрмесе де отбасын асырауға жетерлік пайдасы бар дейді. Осы бизнеске кіру үшін соғыста оқ тиіп мүгедек болып қалған ол пәтерін сатып та жіберген. Енді бұл сауда орны сүрілгелі тұр. Бұл түсініксіз жағдай. Менің отбасымдағы 5 адамды асырап отырған дүңгіршек осы. Енді бұдан айырылсақ не істейтінімізді де білмейміз. Бұл бір Павел Хижняктың ғана емес, жалпы Алматыдағы аялдама маңында шағын кәсіпін ашқандардың басындағы қайғы. Өйткені қала әкімшілігінің жаңа ережесіне сәйкес жол бойындағы сауда нүктелері түгелдерлік алынып жатыр. Қала көргінін бұзып, техникалық қауіпсіздік ережелері сақталмады деп тапқан қалалық мәслихат дүңгіршектерді сүріп тастау туралы шешім шығарған. Қандай құжат негізінде сүріп тастайтыны белгісіз, бұл құжатқа да жатпайды. Бірнеше рет қайта жазуын сұрадық, бірақ еш нәтиже көріп отырғаным жоқ. Заң таптау үшін емес, сол заң аясында жүру үшін жасалады емес пе? Шағын кәсіпкерлер болса, мұндай сауда орындарының көзін жою бірінші кезекте ірі монополистерге қажет деп есептейді. Олар мұның артында қоршаған ортаны қорғау министрі Нұрлан Қапаров пен экономика және бюджеттік жоспарлау министрі Ерболат Досаев тұруы мүмкін деп болжайды. Олардың ақпараты бойынша, аталған қос шенеунік РТС компаниясының негізін қалаған. Ал сүрілген сауда нүктелерінің орнына дәл осы компанияның сауда павильондары салынады деп отыр шағын кәсіпкерлер. Қазіргі таңда кәсіпкерлер үшін бұл жан ауыртатын тақырыпқа айналды. Өткен неше айдан бері күндіз күлкіден түнде ұйқыдан қалдық. Несие алып барымызды салған кәсібіміз желге ұшып кеткелі тұр. Үкіметтен үміт бола ма десек, одан да қайыр болмай тұр. Қанша көмек сұрағанымызбен назымызға құлақ асатын ешкім жоқ. Ал біздің орнымызға РТС киоск салмақшы. Ал РТС компаниясының өкілдері кәсіпкерлердің мұндай болжамын жоққа шығарады. Бұл ақпарат бойынша сіздер біріншіден хат жазуларыңыз керек. Екіншіден біздің дүңгіршектер шағын ғана, ал бұзылатын павильондардың көлемін өздеріңіз көрген боларсыздар. Үшіншіден біздерде қалада киосктар санын көбейтеміз деген жоспар әзірше жоқ. Алматылық жер қатынастары басқармасы барлығы заң аясында орындалды деп отыр. Өйткені бірде бір аялдама ешқашан жекеменшікке өткен емес, тек жалға берілген. Сондықтан келісім шарты межесіне жеткендердің қайтарылып, орны жаңасы салынуда. Алматы қалалық мәслихаттың шешімімен Алматы қаласының көгалдыру ережесіне сәйкес және Алматы қаласының қаулысы бойынша Алматы қаласында кешендерді, аялдама кешендерін халыққа қызмет көрсету объектісіз салу үшін сол үшін шешім қабылданып, содан жаңа аялдама кешендерін шалғалар біткендерін арғырай созбай жайлап жаңа алып тастай бастады орындарынан. Кәсіпкерлердің дерегі бойынша биыл Алматыда 300-ге жоқ автобус аялдамасындағы шағын сауда нүктелері жойылады. Бірақ ол жерлерге орнығып қалған саудагерлер күресіп көрмек. Ресми органдарға хат жазып мардымды жауап ала алмаған олар ұлт лидерінің атына ашық хат дайындауға кірісті.